Кітапхана оқырмандар ордасы, талпынғанға ең алғашқы қолдаушы. Қажетті өтеу кітапхана парызы, іздегенді бағыттаушы, жол басшы. Кітапхана ғасырларды жалғайды. Төзім үлкен ғалымдардың талайы. Ғұлама да, данышпан да, кемеңгер, дана ойлы парасаттың сарайы. Бүгін кітапханашы күні. Қызметкерлердің ғана мерекесі емес, ол оқырмандардың да мерекесі. Кітапханалар ғасырлар бойы келе жатқан биік парасаттылық пен білімділіктің киелі ордасы. Олар оқырман мен кітап арасындағы алтын көпір. Ал кітап пен кітапхананың тіршілігіне жан беретін ұлттық құндылықтар мен оқырмандар арасын жалғастырушы әрине кітапханашы. Кітапхана білім мен ғылым ордасы. Бұл демалуға, ойлануға, әрине көп нәрсе білуге болатын жер. Құрметті кітапханашылар, сіздерді мерекелеріңізбен құттықтаймыз. Баршаңызға зор денсаулық, отбасыларыңызға бақ береке, еңбектеріңізге шығармашылық табыстар тілейміз. Мерекелеріңіз құтты болсын.